Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы шеңбердің ұзындығы, дөңгелектің ауданы, шар, сфера. Бүгінгі сабақта сіздер шеңбер ұзындығының және дөңгелектің ауданының формулаларын қолдануды үйренесіздер. Алдымен өткен сабақта біз шеңбердің ұзындығының және дөңгелектің ауданының формулаларын өткен болатынбыз. Соны қайталап алайық. Шеңбердің ұзындығының формуласы С тең болады пи көбейтілген диаметр еді. Немесе оны радиус арқылы С тең болады 2 пи р формуласымен есептейтін едік. Және де екінші формула ол дөңгелек ауданының формуласы. Ол С тең болады пи р квадрат. Енді біз осы екі формуланы қолданып, бүгін есептер шығарамыз. Ал енді мынадай тапсырманы орындайық. Киіз үй табанының диаметрі 12 метр. Киіз үй табанының ауданын табыңыз. Сіздер білесіздер, киіз үй табаны ол дөңгелек тәріздес. Яғни киіз үй табанының ауданын табу деген сөз осы табанында жатқан дөңгелектің ауданын табуды білдіреді. Сонымен бізге берілген дөңгелектің диаметрі 12 метр. Енді бізге киіз үйдің табанының ауданын табу керек, яғни дөңгелектің ауданын табу формуласын қолданамыз. Бұл формулада байқап тұрғандарыңыздай, бізге дөңгелектің радиусы қажет. Ал есеп шарты бойынша бізге диаметр берілген. Демек, біз осы диаметр арқылы дөңгелектің радиусын анықтауымыз керек. Ол үшін біз сіздер білетіндей диаметрді 2-ге бөлеміз, яғни 12-ні 2-ге бөліп, киіз үй табанының радиусы 6-ға тең екенін анықтаймыз. Енді дөңгелектің ауданының формуласына біз пи тұрақты сан, оның мәні 3,14. Осы мәнді және радиустың мәні 6-ны қоя отырып, дөңгелектің ауданын есептейміз. Сонда S тең болады 3,14. Көбейтілген 6-ның квадраты, бұл жердегі 6-ның квадраты дегеніміз 36-ға тең. Сонда біз осы 36-ны 3,14-ке көбейтіп, 113,14 деген сан аламыз. Демек, диаметрі 12 метрге тең, киіз үй табанының ауданы 113,14 квадрат метр екен. Келесі тапсырма. Шеңбердің ұзындығы 56,152 дециметр болса, осы шеңбермен шектелген дөңгелектің диаметрі мен ауданын табыңыз. Яғни есеп шартында бізге шеңбердің ұзындығы берілген. Ол С тең болады 56,152 дециметр. Бізге есеп шарты бойынша табу керек оның диаметрін және осы шеңбермен шектелген дөңгелектің ауданын. Енді біз алдымен шеңбердің ұзындығын пайдаланып, яғни шеңбердің ұзындығы сіздер білесіздер, пи санымен диаметрдің көбейтіндісіне тең. Осы формуладан диаметрді өрнектейтін болсақ, ол бізде С-ның пи-ға қатынасына тең болады. Осы жердегі С-ның орнына 56,152-ні қоямыз, ал пи-дің мәні 3,14, осы қатынастың мәні бізде 18-ге тең екен. Яғни біз бұл есептеуден диаметрдің 18-ге тең екенін анықтадық. Енді шеңбердің дөңгелегінің ауданын табу үшін бізге формула S тең PR квадрат қажет болады. Енді бұл жерде бұл формулада байқап тұрғандарыңыздай радиус арқылы есептеу керек. Ал біз таптық оның диаметрін. Енді радиусты табу үшін біз әдеттегідей диаметрді 2-ге бөліп, радиустың 9-ға тең екенін анықтаймыз. Енді осы жерден табылған радиустың мәнін дөңгелектің ауданының формуласына қоямыз. Сонда S тең болады 3,14 көбейтілген 9-дың квадраты. Бұл жердегі 9-дың квадраты дегеніміз 81-ді береді. 3,14-ті 81-ге көбейтіп, біз 254,134 деген сан аламыз. Демек, бұл жердегі дөңгелектің ауданы 254,134 квадрат дециметр, ал диаметрі 18 дециметр. Келесі тапсырма. Радиусы 4 сантиметрге тең дөңгелектен қабырғасы 2 сантиметр болатын квадрат қиып алды. Дөңгелектің боялған бөлігінің ауданын табыңыз.
Суретте байқап тұрғандарыңыздай, дөңгелектің ішіне квадрат салынған. Яғни біз осы дөңгелектің ішіндегі боялған бөліктің ауданын табу үшін, біз дөңгелектің ауданынан, ішіндегі квадраттың ауданын азайтуымыз керек. Сонымен алдымен біз дөңгелектің ауданын есептейік. Ол үшін біз білеміз формуласы S тең PR квадрат. Енді осы формулаға, яғни берілген радиустың мәні бізде 4 сантиметр, пидің мәні 3.14, сонда 3.14-ті біз 16-ға көбейте отырып, 50.24 деген сан аламыз. Ендеше, дөңгелектің ауданын таптық, енді біз ары қарай осы дөңгелектің ішіндегі квадраттың ауданын табуымыз керек. Ал квадраттың қабырғасы 2 сантиметрге тең. Яғни қабырғасы белгілі болғанда, біз оның ауданын табаламыз. Оның формуласы S тең A квадрат. Енді осы формулаға қабырғаның ұзындығын қоямыз, сонда квадраттың ауданы тең болады 2-нің квадратына. Бұл 4-ке тең. Демек, біз бұл есептеуден квадраттың ауданы 4-ке тең екенін байқаймыз. Енді бізге есептің шарты бойынша боялған бөліктің ауданын табуымыз керек. Яғни ол үшін біз жаңа айтып кеттік, дөңгелектің ауданынан азайтуымыз керек квадраттың ауданын. Сонымен боялған бөліктің ауданын табу үшін дөңгелектің ауданынан азайтамыз квадраттың ауданын. Енді біз алдында есептеулер жүргізгенбіз, яғни дөңгелектің ауданы бізде 50.24 еді, одан азайтамыз квадраттың ауданы 4-ті. Сонда бізде шығатын сан 46.24. Яғни боялған бөліктің ауданы 46.24 квадрат сантиметр. Келесі тапсырма. Егер сыртқы дөңгелектің радиусы 13 сантиметр, ал ішкі дөңгелектің радиусы 8 сантиметр болса, сақинаның ауданын табыңыз. Алдымен сақина дегеніміз не? Суреттен көріп тұрғандарыңыздай, сыртқы дөңгелек пен ішкі дөңгелектің аралығында пайда болған бөлікті біз сақина деп айтамыз. Енді осы сақинаның ауданын табу үшін алдымен әрине біз бірінші сыртқы дөңгелектің ауданын есептейміз, одан соң ішкі дөңгелектің ауданын есептейміз. Енді осы дөңгелектердің аудандарының айырмасы бізге қажетті сақинаның ауданын беретін болады. Сонымен бірінші дөңгелектің ауданын есептейтін болсақ, оның радиусы бізде 13 сантиметр, сонда формулаға сәйкес пидің орнына 3.14-ті қоямыз. Радиусы 13, яғни 13-тің квадрат жазылады. Бұл жердегі есептеулерді орындай келе, біз бірінші дөңгелектің ауданы 530.166 екенін байқаймыз. Енді дәл осы формуламен біз екінші, яғни кішкентай дөңгелектің ауданын есептеуіміз керек. Оның радиусы бізде 8 сантиметр. Енді бұл жерде радиустың орнына 8-ді қоямыз. Сонда екінші дөңгелектің ауданы, яғни S2, тең болады 3.14 көбейтілген 8-дің квадраты. Бұл жердегі 8-дің квадраты дегеніміз ол 64-ті береді. Оны 3.14-ке көбейтіп, біз 200.196 деген сан аламыз. Демек, екінші дөңгелектің ауданы 200.196 квадрат сантиметр екен. Енді сақинаның ауданын табу үшін біз үлкен дөңгелектің ауданынан азайту керек кіші дөңгелектің ауданын. Сонда 530.166 азайтылған 200.196. Осы айырманың мәні 329.7. Демек, ізделінді сақинаның ауданы 329.7 квадрат сантиметр. Келесі тапсырма. ABCD квадраты берілген. B төбесі шеңбердің центрі. Егер AD тең 5 сантиметр болса, онда фигураның боялған бөлігінің ауданын табыңыз. Бұл жерде біз алдымен суретке қарайтын болсақ, квадрат және осы квадратқа бізге шеңбердің 4-тен 1 бөлігі ғана тиісті екен. Ендеше, мына квадраттың ішіндегі боялған бөліктің ауданын табу үшін біз осы дөңгелектің 4-тен 1 бөлігін табуымыз керек. Сонымен алдымен біз квадраттың ауданын есептейміз. Ол үшін квадраттың ауданының формуласы S тең A квадрат. Осы формуланы пайдаланамыз. Сонда квадраттың қабырғасы бізде 5-ке тең. Ендеше оның ауданын есептеу үшін осы 5-ті квадратты көріп болады. Сонда квадраттың ауданы тең болады 25-ке. Енді біз дөңгелектің ауданын есептейміз. Ол үшін бізге дөңгелектің радиусы қанша екенін анықтау керек. Сіздер байқағандарыңыздай, есептің шартында, яғни B төбесі шеңбердің центрі делінген. Демек, мына бөлік квадраттың ішіндегі, бұл дөңгелектің 4-тен 1 бөлігі. Ал
квадраттың қабырғасы болып келген ады осы дөңгелектің радиусы болады. Демек, бұл жерде дөңгелектің де радиусы 5 сантиметрге тең екен. Енді осы радиустың мәнін пайдаланып, біз толық дөңгелектің ауданын есептейміз. Сонда формула бойынша, яғни S тең PR квадрат формуласына радиустың мәнін қоя отырып, оны есептеу керек болады. Сонда дөңгелектің ауданы тең болады 3.14 көбейтілген 5-тің квадраты. Бұл жерден 5-тің квадраты 25 екенін білеміз. Оны 3.14-ке көбейтеміз, сонда бізде 78.5 деген сан шығады. Бұл жаңа айтып өткенде, бұл толық дөңгелектің ауданы. Ал квадратқа тиісті, бұл дөңгелектің 1/4 бөлігі. Ендеше біз осы дөңгелектің ауданының 1/4 бөлігін есептейміз. Сонда 78.5-ті көбейтіп, 1/4-ге 19.625 деген сан аламыз. Яғни бұл квадраттың ішіндегі боялмаған бөліктің ауданы. Ал есептің шарты бойынша біз фигураның боялған бөлігінің ауданын табуымыз керек. Ол үшін квадраттың ауданынан азайтамыз боялмаған бөліктің ауданын. Сонда 25 азайтылған 19.625 тең болады 5.375. Демек, берілген суреттегі боялған бөліктің ауданы 5.375 квадрат сантиметр. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен шеңбердің ұзындығының және дөңгелектің ауданының формулаларын қолданып, бір қатар есептер шығардық.